Бұл қалай әңгіме айтатын болған? Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға, Мұхаммед саған еркек тұрмайтын болып қалған деп айтатын болған. Бұл адамның әкелігіне тиіскен, кәдімгі арына тиіскен пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Еркек тұрмайтын болып қалған ба, не пәле деп айтатын болған ше. Қасымың кетті, Абдуллан кетті, немене мынау деп. Балалар, ер балалар өлді кішкентай кезінде. Сол кезде кілең қыз қалып, еркексіз көтіп атсың ба, Мұхаммед деп пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды келіп келемеждейтін болған. Ас ибн Уайл әс-Сахми. Алла тағала Ас ибн Уайлге арнап Құранда аят түсірді. Инна шаниака хуал абтар деді. Біз күнде оқып жүрген Каусар сүресі бар ғой. Соның 3-ші аятында Алла тағала не деді? Ей Мұхаммед, сені мақұрым деп жатқан кісінің өзі мақұрым деді ана. Неден мақұрым? Баладан ба? Жоқ, о Амр ибн Ас ибн Уайлдің баласы бар Амр деген. Амрдың баласы бар ұлы ғалым Абдулла ибн Амр ибн Ас деген. Оның балалары бар үлкен табиғи ғалымдар. Бұл баладан мақұрым деп атқан жоқ Алла тағала. Неден мақұрым деп атыр? Алланың рахымынан мақұрым болады деп атыр. Сені мақұрым деген кісі Алланың рахымынан мақұрым дейді. Яғни бұл кісі де немен сүйіншіленген? Тозақпен сүйіншіленген тірі күнде. Ас ибн Уайл әс-Сахми. Бұл бишара жаңағы Меккенің таула жоталы төбелеріне бір күні есегімен шығады. Сол есегімен таудың төбесіне шығып бара жатқан кезде есегінің оң аяғы ма сол аяғы тайып кетеді. Құлаған кезде есегі бұның аяғының үстіне келіп құлайды. Сөйтіп бұның аяғы әрең дегенде алып төмен қарай түссе, Меккеге жетем дегенше аяғы түйенің мойны сияқты дәу болып ісіп кеткен дейді. Ақыры содан өлген дейді, аяғынан ісінгеннен. Сау өліммен өліп жатқан жоқ ешқайсысы ше. Көрдіңіз бе? Қазіргі күні пайғамбарға дұшпан болып жатқан адамдардың жағдайы мүмкіншілік бар, бірақ ше тәубе қылуға. Ол кісілерде не бар? Мүмкіншілік бар, ілгерідегілерден ғибрат алып қалуға. Одан кейінгі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға зиян берген кісілердің басында тұрған бұл Надр ибн Харис деген кісі. Бұл Надр ибн Харис қалай айтсақ болады? Заманының саяхаткері болған. Ол Хабашада да болған, ол Парсыда да болған, ол Шамда да болған, Италияда, Рим империясында да болған, Йеменде де болған, Оманда да болған. Бұл кәдімгідей көп жүретін кісі болған. Көп жүретін адамда көп не болады? Көп мағлұмат болады. Көп сапар шегетін адамда бір кітап оққанша бір елге барып 5 күн сапарда болсаң дейді, бір кітаптан да құнды нәрсені аласың дейді кейбір ғалымдар дейді. Көрдің бе? Сапар адамға не береді? Сапар адамға жаңа бір тың нәрселер береді. Бұл сол ерлерге жаңағы неғып жүрген кезінде сапар шегіп, бір соңғы пайғамбардың келетін жайында хабарды естиді екен, барған жердің бәрінде. Сонда айтады екен, келсе соған ілесем деп айтады екен. Құдай сөзімен сынап қойды. Келсе соған ілесем дейді ғой. Сөйтсе өзінің ауылынан шығып тұр ғой пайғамбар. Бірақ не деп айтады? Сен емессің деп айтады бұл. Көрдіңіз ба? Сен бұған дейін ондай нәрсені естіген жоқ. Бірақ не деп айтты? Сен емессің деп айтты. Бұл Парсыға барған кезде Рүстем мен Асфендиярдың, анау Парсының ұлы патшаларының дастандарын жаттайтын болған. Рүстем, Асфендияр деген ұлы патшалар болған. Солардың дастандарын, жырларын жаттап, жүрген жерлерінде қайталап айтып, ой, қатырдың Надыр сен деп сондай бір керемет кісі болған. Пайғамбар салсам уағыз айтып тұрған кезде Мұхаммед осы жерден тоқтата тұршы деп айтатын болған бұл кісі. Енді мен тыңдаңдаршы деп айтады екен. Отырған жамағатқа, мына жиналып отқаным, жаңағы дастандарды жібереді екен ше. Сөйтіп болып айтады екен, қайсымыздікі әдемі болды деп айтады екен. Мынаның Құраны ма әлде менің дастандарым ба деп айтады екен. Міне сондай бұл бишара жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи өмір бақи зиян болып жаңағы зарар беріп өтті, сөздің барлығын бөлді. Сендерге Мұхаммедтің айтып жүргендері менің айтып жүргенім сияқты дастандар ғой, жырлар ғой, ілгерідегі өткен адамдардың деп не істеген адамдарды тура жолдан адастырған кісі Надр ибн Харис деген Меккенің тұрғыны. Құдайдың құдіреті бұл Бәдір шайқасы күні Миқдат ибн Асуад деген сахаба бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи хадисінде айтады, жәннат ғашық болып күтетін 4 кісі бар дейді. Соның біреуі Миқдат ибн Амр дейді. Сол Миқдат, радиаллаху анху, келеміз әлі бұл кісіге өмір баяны. Сол Миқдат ибн Амр бұны тұтқынға түсіреді ғой. Сөйтеді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Алиге айтады, бұны өлтіріп таста дейді. Бұл күпірлігі анық бұлардың ше, болды. Егер тәубе қылатындай мүмкіншілігі болғанда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам істемейтін еді, оған араша түсетін еді, тиіспейтін еді оған. Бірақ бұлар анықтарды осылай кетірді. Одан кейінгі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға зиян берген кісілердің басында бұл
Нубай және Мунаббих деген екі ағайын, жаңа Умайя бин Убай сияқты екі ағайын. Бұл Алидің жолдас балдары, негізі замандастары, Али радиаллаху анхудың. Солар пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға жап-жас балдар ғой, енді келіп өзінен 30-20 жас үлкен адамға келіп айтып тұр ғой, я Мұхаммед деп айтады дейді, ана қарасаңшы.